Ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Сағат тілі 13:00, 2022 жылдың 26 мамыры. Күн бейсенбі, Сантарам басталды. Сантарамда бүгін әдеттегідей сіздерге өз кеңесін беруге сақадай сай отырған Құралай Бақытқызы, нумеролог маман, қайырлы күн. Қайырлы күн. Және психолог практик Серікгүл Сали. Қош келдіңіздер, қайырлы күн. Қош көрдік. Және мен Алмас Тоғай. Бір сағат бойы сіздің кезгелген мәселеңізді тыңдап, тікелей эфирде жауап іздеу үшін қызмет етеміз. Ал қазір ендіше 7-дегі 7 минутты бастайық. Сантарам жолыңызда сан түрлі мәселе бар. Экранда көрсетілген байланыс нөмірлеріне хабарласып, тікелей эфирде мазалаған сұрақтарыңызға мамандарымыздан жауап алуға болады. Бізге қазір хабарласып үлгерген көрермен бар дейді. Ендеше қоссаңыздар, қайырлы күн, сіз Сантарамдасыз, сәлеметсіз бе? Қайырлы күн. Ассаламу алейкум. Мен сұрайын деген есімді айтпай қойсам болатынша бе? Жарайды. Сұрайын деген мен қалайтын болды, үйленгеніме бір 2 жылдай болып қалды. Бірақ осы үйленгеннен бері бір қалайтын болды, бір іштей бір қателестім ба деген сезіммен жүрімді. Сондай сезім, одан кейін жаңа қаржылық жағдайдан да кішкене қиындықтар бар. Сол жайлы кішкене толығырақ білейін деп едім. Жақсы, сіз Құралай ханымға сандарыңызды айтыңыз, өзіңіздің және әйеліңіздің айтқан дұрыс шығар. Өзіңіздің және әйеліңіздің айтыңыз. 10-10-1993. Бұл сіздікі? Өзімдікі. Енді әйеліңіздікі? 23-11-1997. Серікгүл ханым, екі жыл болды үйленгеніне, неге олай қателескен сияқтымын деп ойлап жүрсіз? Белгілі бір қадамдар ғой сәйкес келмеген. Сіз әрекеттеріма сіз күткендей болмай қалған. Ішкен ашып айтсаңыз. Мүмкін енді, мүмкін тым асығыс шешім қабылдадым ба дегендей бір ойлар келетті. Шешімді қабылдауыңызға біреу әсер етті ма? Жоқ, әсер еткен жоқ. Өзіңіз қабылдадыңыз, әлде бол тез үйлен деп асықтырды, немесе қыз жағынан? Жоқ, асықтыру да болған жоқ, қыз да ондай іштеңе болған жоқ, просто өзімде сонда бір ой, ішінде сонда ой бар да. Әлде осы алғашқы махаббатыңыз ба осы қызыңыз, одан бұрынғы бар ма махаббат? Жоқ, одан бұрын болған негізі, бірақ сонда бір сезімде жүрімді негізі. Енді ол сезімді анықтау үшін сіз кішкен ашылу керексіз. Көп жағдайда мен қазір енді тисе тереке, тимесе бұтаққа деген нәрселерді айтам. Ішінен сәйкесін аласыз. Қандай жағдайда адам осындай сезімдерде болады? Ұмыта алмаған бірінші махаббаты болады. Сол бәрі есінде, сондай жағдайда адам осындай сезімдерде болады. Үйленіп алғаннан кейін өкініп қателесіп қалдым ба деген сияқты. Я болмаса мынандай жағдай болады. Үйленер алдында күтуі өзінің мүлдем басқа бейнені күтеді. Осылай болады, қарым-қатынасымыз үйленгеннен кейін мынандай жағдайда боламыз. Күткен осы нәрсесі сәйкес келмей қалған кезде күмәнданып қалады. Яғни ой мен шынайылық сәйкес келмеген қазда. Тура осы сияқты тағы да бірнеше түрлі жақтары бар. Сондай себептердің бірі болуы мүмкін. Я нақты қандай кез сізді осы ойға итермеледі деп? Мен мүмкін осыған дейінгі жаңағы қызды ұнатамай жүргендіктен бекен деп ойлаймын. Міне соған келдіңіз. Өйткені ондай бірінші адам алғашқы сондай махаббат үлкен сезімді ұмытып оны жабу керек. Ол гештальт аяқтама. Соны жапқаннан кейін барып келесі қарым қатынасты бастау керек. Ол жабылмай қалғаннан кейін болды. Мына жерден сіз оны жабу үшін психолог маманға жет. Маманға бару керек. Терапиядан өту керек. Сізде жалпы жеті саны жоқ болған кезде адам кейбір кезде өз қалауын білмей жатады. Және де салыстыру өте көп болады, өйткені идеализировать етеді. Сол себепті бұл жерде мен ойлаймын, жәнегі өткен қызбен салыстыру өте көп және барма деп, және де барыңызды бағалап, отбасы әр түрлі жағдай болады. Бәр және қалыпты деп ойлаймын. Бір күн, бір күнге ұқсамайды, рас қой. Ұрыс керіс болып тұрса да ол отбасында қалыпты жағдай. Әр қашанда бетін оң жаққа қарату кеш емес. Сол себепті өзіңізден басталады. Жақсы, психолог маман осындай да әсіресе қажет дегіміз келеді. Мамандардың атынан айтуға рұқсат етіңіздер. Келесі көрерімізбен сөйлессек. Қайырлы күн, сіз Сантарамдасыз, сәлеметсіз бе? Алло. Алло. Ассаламу алейкум, сіз эфирдесіз, айта беріңіз. Мен Құралай ханымға сұрайын деп едім, меніңше в будущее время білейін деп едім, экстрасистені Құралай ханымнан. Не сұрайын деп едім дейсіз? Мына болашақ жөнінде ше болжап айтып бере алмай екенмін. Мамандық бойынша шығар, иә, мүмкін білгіңіз келеді. Иә, мамандық бойынша Құралай ханымнан. Сандарыңыз айтыңыз. Сәлеметсіз бе, қалыңыз ба? Саламатсыз, жақсы. Туған күніңіз? 11-28. Жылыңыз? 19-81.
81-й. Да, бұл жерде сәл нақтылап айта кету керек нәрсе бар. Біз болашақты сізге болжай алмаймыз, тек бағыт-бағдар өзіңіздің қай мамандықта. Сұрақ болу керек қой, нақты сұрақ. Қай бағытта, жеке өміріңізге байланысты. Нумеролог отырады. Жұмыс мамандыққа жеке өмірге байланысты, жеке өміріңіз. Жеке өмірді. Нақты болса сұрақ бар ма? Үйленгенде отбасым бар, балам бар. Балам жоқ, отбасым бар да, үйленгем. Кешілмесем. Онда жыл сізге қандай, соны айтып көрейік. Иә. Солай дұрыс. Солай жалпылап айтып көріңіз. Иә. Серкүл ханым. Қандай мамандықта жұмыс жасайды екен, маған сол кішкене қызық болып қалды. Қандай мамандықтың иесісіз? Бизнес саласында. Бизнес саласында. Жақсы, бизнес саласынан айтып көріңізші, Құралай ханым. Билгы жыл қандай болмақ? Жалпы осы жылы сізге сәтті дейді, жаңа жұмыс, не болмаса жаңа бизнес ашып қалады ма деп, сандар өзгерістер жылы деп түсіп жатыр. Және одан бөлек сізге батыс жаға деген, батысқа барып кесеңіз, бір энергетикаңызды арттырасы өткені біраз энергия түскен жыл дейді, күш қуатыңыз. Онда кезде адамда өзіне деген сенімсіздік аз болады. Ал бизнесқа келсек, сізге қауіпсіздікпен байланысты бейне бақылау, сигнализация орнату, күзет, қауіпсіздік заттары, біреудің қауіпсіздігін қорғайтын фирмалар болса жақсы. Екінші метал зат, техника, бытовая, не болмаса техника, металмен байланысты автозапчасти, көлік сату да жатады. Осы бизнеста жақсы жүреді. Жақсы, осылай дейді Құралай ханым, нумеролог Құралай ханым. Құрметті көрермен, шатастырып алмаңыздар, болашақта біз болжамаймыз, біз тек бағдар айтамыз. Жақсы, келесі көрермен тағы да сөйлессек, кезекте тұрған, сәлеметсіз бе? Сіз тікелей эфирдесіз. Алло. Алло, сәлем. Сәлеметсіз бе? Менің есімім Айгерім. Қайталап жіберсеңіз, естілмей қалды. Менің есімім Айгерім. Өте қуаныштымыз Айгерім, айта қойыңыз. Мен сұрайыншы деген, бізде отбасымызда қаржылай қиындықтар көп болып отыр да қазіргі уақытта. Және де күйеуім бір бизнес ашқысы келеді, бірақ ешқандай бизнеске болмай жатыр. Әзірге болмай жатыр. Аха, не ашсақ деген ой уже не қылатыр бізде. Туған күні. Иә, күйеуіңіздің сандарын айта қойыңыз ендеше. Бизнесте қай бағыт жақын екенін айтайық. 15-і. 11. 1992. Сізге мынандай сұрақ қояйыншы, Айгерім. Қаржылай сауаттылықты арттыру үшін қандай қадамдарын жасадыңыздар соңғы 3 жылдың ішінде? Қандай іс-әрекет жасадыңыздар? Соңғы 3 жыл дегенде күйеуім түрмеге отырып шықты да. Ал мен өзім енді жұмыс істедім. Тек жұмыс істедіңіз тұрақты, иә? Өйткені менің айтып отырғаным, қаржы бағыты деген бұл адамның бір құбыласы. Олсыз өмір сүре алмайтын, әрдайым назар аудару керек, оны біліммен, оқумен дамыту керек құбыласы. Сондықтан қаржы жағынан қиыншылыққа ұшырау деген осы құбыладан, осы бағыттан білімі нашар, аз деген сөз, білімі жоқ, көп нәрсені білмейді деген сөз. Сондықтан адам өзін өзін дамытумен айналысу керек, үздіксіз деген нәрсені білесіз бе? Күйеуіңізге де, сізге де өткен өмір өтті. Алдағы уақытта нақты жоспар мен нақты өмір сүру үшін білімді дамыту керек. Тек қана мынау бағытта емес, қаржы жағынан да білімді дамыту керек. Сондықтан тез арада сіздерге қаржылық сауаттылықты арттыратын білім курстардан өту керек. Осы арқылы мәселеңіз шеше аласыз деп жалпы кеңес берді. Сандар не дейді екен, Құралай ханым? Өте жақсы кеңес болды. Өткен 6 мен 8 саны жоқ болғанда адамда со жағынан сауаттылық төмен болады. Екінші, сіздің жолдасыңыздың биылғы жыл жұбайыңыздың 29 жаста екен, 30 жасқа өтіп жатыр, минус жылда, 6 жылда бір келетін көбінде теріс жылдар. Мұндай жылдары көбінде тәуекел етуге болмайды, мүмкін өзінде жәнегі сенімділік жетпей тұрғаны сол, не болмаса күш қуаты жетпей. Мұндай жылдар серіктес болғаны дұрыс. 11-ші қарашаға айына дейін бастап кетсеңіздер, серіктес. Не болмаса қараша айына кейін өзі де бастап кетуіне болады. Қай бағыт дұрыс? Тасымалдау бағыты ең жақсы жүретін бизнестің бірі. Кез келген тасымалдау, зат тасымалдау, адам тасымалдау. Жалпы такси бизнесте бұл адамға әзірше жақсы. Кез келген істе мақсатқа жетудің ең қашауы ол қорқыныш сезімі дейді ғой. Сәтсіздікпен кездесудің. Сондықтан қорқыныш сезімінен арылып, біліктілікті арттыра отырып, сіз өздегеніңізге жете аласыз, құрметті көрермен. Рахмет, келесі көрермен сөйлессек. Байланыста бар ма екен? Алло, сіз эфирдесіз? Теледидардың дауысын сөндіре саласыз ғой деймін. Жаңғырық болып шығады, сіз бізді кеш естейсіз. Алло.
Алло, сіз сәлеметсіз бе? Сіз тікелей эфирдесіз. Айта беріңіз. Тыңдап тұрмыз. Менің қызым биыл 9 бітіріп жатыр. Сол қандай мамандық таңдаған дұрыс екен, соны Құралай ханымнан сұрайын деп едім. Айта қойыңыз сандарын. 14 май 2007. Аты, есімі? Жания. 9 класстан кете ма қызыңыз мектептен? Жоқ, соны білмей тұрмын. А, ойланып жатсыздар ма? Өзі не дейді? Кім шешімді қабылдай? Өзі. Өзі қабылдайды ма? Тамаша. 9 класты жақсы бағамен бітіріп аяқтап жатыр ма? Иә. 4-5. Иә. Аха, онда 11 класты жалғастыру керек. Мен де 9-дан кейін кетіп қалған адам ретінде сіздерге кеңесім 11 бітірген өте дұрыс. Мектеп толығымен бітіріп шығып мына үстіне. Негізі 9 класстың баласы өзі толық шешім қабылдай алатын жаста емес, сондықтан бұл жерде ата-ананың нақты жүйелі көзқараспен қарайтын білімі, кеңесі өте керек. Сондықтан қызыңызға да көбірек ақылды беріп, 11 класты аяқтасын. Сол 2 жылдың ішінде өзін толық іздеп, қай мамандық жақын екенін тапсын, қай мамандықты мамандықтармен танысын деген сияқты. Дегенмен, және нысандарына келетін болса, ең жақсы мамандықтар бір адамда бір емес, бірнеше бағыт болады. Яғни қабілетіне орай ең жақсы бірінші экономика, қаржы саласы, екінші дизайн бағыты. Визуализация жақсы жұмыс жасайды, визуал. Үшінші, дәрігер. Дәрігер болса, бала дәрігері, косметолог, не болмаса, акушер. Жалпы дәрігер жақсы болады. Энергетикасы да күшті, және біреуге диагноз қойғанда интуиция мен логиканы бірге ұштастырады екен. Жақсы, құрметті көрермен, осылай біздің мамандардан кеңес осындай, бірақ ең бастысы сіз ұмытпауыңыз қажет, шешім өзіңізден. Ал қазір бізде бірер минуттық үзілістен кейін өзгеге үлкен сабақ болатын тақырыптар көтерілмек, сондықтан алыстамаңыздар, жарнамадан кейін қайта қауышамыз. Сантарам әрі қарай жалғасады. Дәл қазір біздің студияда мамандарымызға сеніп, өз сұрағын қою үшін келіп отырған Нұрсұлтан қаласының тұрғыны зейнеткер Айгүл Қоқышқызы. Қош келдіңіз. Саламатсыздар. Бірден сіз өзіңізде нумеролог Құралай Бақытқызы және Серікгүл Сәли психолог маман сауалыңызды қойсаңыз болады. Енді біз егде жастағы адамбыз ғой, Аллаға ғана сыйынамыз. Енді бірақ қазіргі ғылым мен ілімге де құлақ асу керек, онда тыңдау керек. Бірақ енді маңдайымызға жазған тағдыры қалай жазылды, солай болады. Менің сұрағым, мен 24-ке толмай, бір жас екі айлық баламен жалғыз өмір сүруге солай келді. Солай тағдыры қалыпта болды. Содан кейін мен жұмыс, бұл баланы қалайда жеткізу керек. Одан жолдасыңыз қайтыс болды? Бірінші ажырасып кеттік, одан кейін ол кісі басқа жолдасымен тұрды, одан кейін қайтыс болды. Қазір болғанда жинап алушы едім. Ол кезде енді жастықпен екеуміздің екі жақтан да болған шығар. Ал енді айтайын дегенім, сол жас кезде бүгін осылай сақайған жоқпыз ғой, біз де жас болдық. Күндегі трендпен өмір сүру, жақсы үйге көрдім, жас мамандарға ол кезде жағдай жасалады, подъемный төлейді, қаладан ауылға көшіп барып, төрт бөлмелі үй алдым. Сосын ол төрт бөлмелі үйдің ішін жақсы жиһаздарға толтыру керек, одан баланы жақсы киіндіру керек, өзім жақсы киінуім керек, одан жақсы машина мінуім керек, одан баланы жақсы екі диплом платный оқыды, одан балам жақсы машинада жүру керек, өзім жақсы машинада жүру керек. Деп, сол одан туыстарға көмектесу керек. Сондықтан солай еруден кейін ойлансам, оказа 24-ке келмей жалғыз болғаннан кейін мен біреумен нақтылап отандасып бала туа беруім керек екен. Соны түсіндім. Ол жағдайда, машинада, ақшада ол деген уақытша. Қазір мені оның біреуі қызықтырмайды, это для меня вчерашний день. Оны қазір түсіндіңіз ба? Елуден кейін сезіне бастадым. Ақаса побольше бала туу керек екен. Қандай сәтті адам осындай нәрсені түсінеді екен?
елуден кейін түсіндім. Елуге дейін мен жаспын, мен бүгін мына жағдай жасам, ертең бұдан да жақсы жағдайым жасау керек деп, тек қана алға ұмтыла бердім, ұмтыла бердім. Баланың жағдайын жасаймын деп, жұмыс істеп жүріп, жағдай бар, бірақ ішкі жан тыныштығы жоқ, бақыт жоқ, дұрыс қой? Жоқ, мен бақытсыз адамдардың қатарын емеспін, мен өте бақытты адаммын, өміріме ешқашан жау өтсетпеймін. Тек қана мен балам мен келін бөлек тұрып атыр, бір немерем бар Алланың берген, мен бөлек тұрып атырмын. Менің айтарым, мен өз өмірім ешкімді кіргізім келмейді. Өйткені мен жас кезімде, мен ақша мен жұмыс істеген адамдардың маңайында, қазіргі тілмен айтқан альфонстар жүреді ғой, сондай адамдар жүрді да, оның қайсынан болады ол қоясың? Қазіргідей для себя родить деген болған жоқ ол кезде. Сұрағыңыз қандай дедіңіз? Сұрақ? Сұрақ, мен өз өміріме ешкімді кіргізім келмейді. Өйткені жас кезімде менің сеніме кіріп, мені көп алдады. Айтады ғой, нан жолдас, жан жолдас деп, даже менің мүмкіндігім үшін мені пайдаланғанда подружкаларым да болды. Қазір біреу бәрі шамаланды, өз беттерімен кетті. Қазір ойлап отсам. Айтады ғой, 30 жыл болғанша бір тешіңді алатын қасында бір ата жүргені дұрыста екен, елуден кейін деп ойладым. Мен түсіндім әңгімен бәрін. Айналдырып алып келгені апаның маған үйлесетін кім үйлесуге болатын? Меған, например, даже менен өз айтуға да елім, 10-15 жас жігіттері даже маған приложен жасайды ғой, мен елім, мен айтам айналайынау, мен нешеде екісі екенді білесің ба? Мен деген үлкен адаммын ғой, чөп сюжес мечтал кемпірмен связываться, что ли, деп. Жоқ, вы хорошо выглядите, 21-ші ғасыр, это меня не касается, деп қойады. Астанада қалай, ең бар, жағдайың бар болса, сенің возрастыңа да қарамайды, сразу ғашық болады. А мен өз жағдайымды өзім жасаған, а мен неге үй жоқ, машинасы жоқ, тұрақты зарплатасы жоқ, ер адамды кіргізіп басқаруым керек. Ал өзіңізбен шамаласыз, жағдай өзіңіз сияқты кездесе. Сол шамаластардың өзі сондай. Шамаластардың өзі әрі жеңдіктер ғой. Біреу семьясынан қашып кеткен, а егер вдовец болса, оның балалары үй жоқ, машинасы жоқ, но ананың бір какой-то копейка пенсиясынан дейді, а мынау ішіп жеп қоюы мүмкін. А мен қалай мен үйіме кіргізіп біреуді асырауым керек? А менің бір марқұм Сәуле Уәлиевна деген подружкам болды. Сол айтатын, ай, Оль, ты один раз замуж вышла, возле тебя всегда альфонсы ходит. Не надо жениться, надо замуж выходить, деп. А қазір ер адамдар, шынын айтқанда, енді бәріне топырақ шашпайым, жақсы адамдар да бар шығар, маған ондай кездесіп жатқан жоқ. Қазіргі ер адамдар, олардың жағдайын жасайтын әйелдерді іздейді. Сондықтан біздің жас қыздар, қыздар неге отырып қалып жатыр? Айгүл қаным, бұлай жасайықшы, енді қазір бізді көріп отырған көрермендеріңіз бар. Бұндай бірнеше кісінің басынан өтіп атқан тағдыр. Сізді біз қазір көріп отырған жасы да бар, сізбен қатарласы да бар, көрермендер отыр. Соларға естіртіп тұрып сандарыңызды айтыңыз. 1961, 17 ноябрь, 1961. А вообще документы он алса. Бұл кезде беріп жүреді ғой, қате жазылған. Енді қазір сіздің сауалыңызды мен былай деп қорытсам бола ма? Енді бұған дейін сізбен үйлесетін, ойыңыз бір жерден шығатын адам табылмады, дұрыс қой? Енді сандарыңызды айта отырып, Құралай ханым, сіз айтып жүрсеңіз ғой, сіздің сандарыңызды қарай отырып, сізге осындай айда туған, осындай мінездегі адам дұрыс еді деген сияқты. Қайдан іздеу керек? Иә, сандарыңыз бойынша санап қойдым, бірден сізде үш жеті бар екен. Бізде кейбір адамды маңдайына жалғыздықта жазылатын адамдар болады. Не болмаса соған және махаббатта жол болмай жататын. Олармен көп жұмыс жасайды, психологта жұмыс жасайды, мысалы. Блог, жоқ, блогы бар адамдар болады. Сізде ешқандай блогты көріп тұрған жоқпын. Жетісі көп адамдардың махаббатта жол болу керек және жалғыздық жазылмаған. Сол себепті мен әлі де ойлаймын, сізде мүмкіндік болады. Жетісі көп адам және альфонс деп отырсыз, мен бұл жерде бұның логикасын көріп отырмын. Сіз өте мықты адам болғандықтан, енді баланс қой өмірде, мықты адамдарға әлсіз адамдар келеді. Қорқады, кейбір адамдар қорқады. Ал кейбір әйелдер сондай құдыққа да түсіп қалады. Ал сізде үш жеті болғандықтан, сіз манипуляцияға түспейтін адам екесіз. Сіз ондай сезесіз. Әсіресе ер адамдарды манипулировать етіп кетеді. Сонда
сізден андай привязанность деген болды, кейбір адам бауыр басып қалады. Сізде қатты ондай бауыр басу жоқ екен. Жетісі жоқ адамдар көп жағдайда махаббатпен бауыр басуды шатастырып алып тұрмысқа шығып жататындар да бар. Ал шетісі бар адам және сайты отырсын, неге мен жалғыздықты жақсы көремін, неге территорияма көп адамды кіргізбеймін деп. Өз жеке шекараңызды қатты қорғай білген адамсыз да, қатты бітіп құрады да жеке шекарасын. Жалпы сұрақ қойғым келіп отыр Айғыл ханым сізге, өйткені сіз көп қоғам белсенді сондай жансыз. Қазіргі уақытта көбірек жан сіз айттыңыз ғой, балам өзінің өмірін сүріп жатыр, мен өз өмірім сүріп жатыр. Осылай қазіргі уақытта бізде қазақ қоғамында өздері жеке-жеке өмір сүретін бір жаңа заманға сай адамдар қазір көп болып жатыр. Осы қалай ойлайсыз, қаншалықты осы дұрыс, осыны ары қарай жалғастырып ұстау? Осы жағынан қандай ақыл кеңес айтар едіңіз? Ойыңыз қалай? Мен айтар едім, қазіргі қыздарға да жас әлі келіп қалмаған келіншектерге де бала туу керек. Бала туған сайын адамның өрісі кеңейеді екен. Бір баласы бар адамға бір сөз айтсаң аз, екі сөз айтсаң көп болып кетеді. Өйткені ол ерке бала, ол ренжіп қалады. Оған екі сөз айтуға болмайды. Сондықтан бір ғана бала болса, онымен тұрудың қажет жоқ, үстіп жеке әркім өз өмірін сүру керек. Балам келеді, сыйлайды, жақсы көреді. Бірақ енді мен өзім жалғыз болғаннан кейін былай мен настаивать етпеймін. Тұрсаң да тұрасың, тұрмасаң да тұрмайсың деп. Ал енді ол келін үйден қалыптасып келеді. Құдағи солай қалыптастырған, мен келінге де кінә қоймайын. Құдағи солай тәрбиелеген. Құдағи шегелеп, жоқ, сенің біреудің жалғыз баласына шықсын, сен қалай да солай да тұруың керек деп шегелесе, әрине мен бірге тұрар едім. Ал енді бөлек тұрам деп тұрған кісіге, 21-ші ғасыр, мен қартайып тұрған жоқым. Қазір өзімді жүгіріп жүрім. Яғни келініңіз бар. Мен оны настаивать етпеймін. Яғни келініңіз бөлек тұрғысы келді ғой сонда. Иә, сол тәрбие орысша болды да, бөлек тұрғысы келді. Енді тұрсын, мен оған тіпті қарсы емеспін. Сондықтан мен енді тағы да айтамын. Ылғида айтамын, балаларды көп туу керек екен. Көп туса, мысалға, ана балаң бар, мына балаң бар, сонда сен даже жалғыз жүрсің де ештеңе сезінбейді екенсің. Мен деген демалуға көп барам, санаторияларға көп барам, шетелге көп барам. Сонда қасында жүрген аталарым қызғанатын болады. Мен айтам, ой, менің вкусым деген өте биік адамын, мен адамдарға қарамайым да. А маған сөз салатын кісілер болады, сосын мен айтам, айналайын-ау, сен мені содержать ете алмайсың. Мен деген қымбат киім киім, қымбат тамақ ішем, өз үйім бар, өз жағдайым жасап қалған адаммын. Сен мен асырай алмайсың, просто мен кіргізіп ап сен асырауым керек. А менің возрастымда это мне надо, деп сөйлеймін. Сондықтан мен өз өміріме ешкімді кіргізім келмейді. Нумерологқа қоятын сұрағым осы. Және мен үш жетіге байланысты айттым. Бұл жерде сізден бірінші кейбір адам өз бақытын біреумен. Біреумен байланыстырып көретті, сіз өзіңізбен жеке бақытты болатын адамсыз дейді. Бірақ сіздің қасыңызда бір ер адам болса, сіз мына әйелдерге жатасыз, еркекті бір саты жоғары қоя білетін. Қоя алатын дейсіз. Алатын, қоя алатын. Және де мен енді әлі де үміт, әрине үміт бар. Бір шалды бақытты қылатын энергия бар болып тұр ғой кейіпкерімізде. Екі-екісі бар, екі-екі деген күш қуатты адамсыз. Және де осы жыл, мен айтқым келеді, мынандай мүмкіндікті жіберіп алмаңызшы, жеті саны түсіп тұр, жеті саны түскенде тағдырдан бір мүмкіндік ұсыныстар болуы мүмкін. Әлі де кездестіремін деп ойланбай, сол кезде мүмкін бір шанс беріп көресіз. Мысалы, жағдай жоқ болып тұрады қазір моментте, мүмкін ол сізбен тұрғанда бір оған мотивация жетіспеді, қасыңызда тұрып өсіп өркейетінде еркектер болатын шығар. Мен ер адамды бір саты қоя білетін адаммын. Былай, мен жалғыз өскем табиғатымнан, 9 айлығымнан ата-апаның тәрбиесін көргем. Мен сондықтан ер адамның мені сыйласа, алдында басымды ие білетін адаммын. Жақсы, Айгүл ханым, сізге келіп, бізбен сұхбаттасқаныңызға алғыс білдіреміз. Қазақта әдемі сөз бар ғой, жалғыздық жаратқанға ғана жарасады дейді, барлығымыздың серігіміз болсын қасымызда, құрметті көрермен, жылылығын сыйлайтын және мүмкіндігінше жоғары қоя алатын, қоя білетін деген сияқты. Біз қазір құрметті көрермен сіздермен қоштаспаймыз. Біз студия төрінде. Покупка деген бар ма екен? Айгүл ханым, біз қазір жарнама кезінде сөйлесеміз ары қарай. Бізге жарнама уақыты келіп тұр. Студия төрінде бетпе-бет отырып, кеңес алғыңыз келсе, құрметті көрермен, бізге WhatsApp желісіне жазуыңызға болады. Қазір жарнама, жарнамадан кейін эфирді жалғастырамыз. Алыстамаңыз. Сантарам көрерменіне сәтті күн тілей отырып, эфирді жалғастырады. Дәл қазір TikTok әлеуметтік желісінде өзінің ерекше контентімен танылған Әсел Сүлейменовамен байланысқа шығамыз. Ендеше экранға назар аударып, кейіпкерімізбен жақынырақ танысайық.
Әсел 15 жаста, жарты беті күйген қыз бүгінде әлеуметтік желінің жұлдызына айналды. Жет айлығында еңбектеп жүріп, жер үйдегі пешті қызықтамақ болады, сөйтіп бетін күйік шалады. Әсел үнемі жарты бетін жасырып жүреді. Осы күнге дейін 4 рет ота жасатты. Соңғы операциядан кейін бет әлпеті бір шама қалпына келген, қазір ол өзін өзі қаз қалпында қабылдап келеді, еш қымсынбай TikTok-та роликтер түсіреді. Әсел, қайырлы күн. Сәлеметсің бе? Сәлеметсіздер ме? Байланыс жақсы ғой, бізді жақсы естіп отырсың ғой, иә? Yeah. Әсел Алматы қаласының тұрғыны екен. Сандарыңды мен айтсам ба, өзің айтасың ба? Менде бар. Мен білемін. Айта беріңіз. Айта берейін ба? 29.07.2006. Әсел, қандай сұрақ қызықтыратын еді сені? Қоя бер, нумеролог және психолог маман бізде студияда отыр қазір. Қай мамандық және қай бағытты мамандық таңдаған дұрыс? Аха. Жақсы. Қай мамандық? Қазір колледжде оқисың, е? А, мектеп? 9 бітірдім. А, мені қазір енді колледжге түсуге немесе 11 бітіруге. 9-дан кейін колледжге кетейін деп тұрсың ба сонда? 11-ші класқа қаласың ба? Иә. Ол нақты қабылданып қойған шешім, дұрыс қой? Енді қай мамандық бойынша білім аламын деген ғана шешімді қабылдау керек. Мамандыққа бағыт беретін болсақ, Әсел, сізге ең жақсы мамандықтардың бірі журналистика. Оху. Екінші, кейбір адам редактор журналы жақсы, баспа беттерде, газеттерде жақсы мысалы. Тіл мамандықтары бірінші бағыт болып тұр. Екінші, сізде маркетинг бизнестің коды бар. Яғни болашақ бизнесмен деп айтайық, маркетинг саласын оқып, өзіңізді бизнес саласына дөңгелетіп алып кетуіңізге болады. Және де жақсы кеңесші. Үшінші, IT саласы. Өйткені және блогерді жай болып жүрген жоқ, ақпаратты өңдеу, ақпаратты біреуге ұсыну қолыңыздан жақсы келеді, және де тренд тасы әрқашанда. Заманауи адамның сандары түсті, өте заманауи. Өйткені кейбір адам көне де болуы мүмкін, әрине ол адамға блогер болу қиын, өз тақырыбында болмаса, иә. Осы үш бағыттың шет тілі маманы, журналистика, маркетинг, IT қайсы жүрегіңізге жақын, көңіліңізге жатады деп ойлайсыз? Мен ойымша медицина жағы жақсы болатын сияқты. Журналистика шығар мүмкін. А? А, Әсел, қай бағыт айтылған бағыттардың қайсы жаныңа жақынырақ? IT және журналистика. IT және журналистика. Сізге 15 жасыңызда, қазір толық жасы 15, иә, 15. 15-16-ға. Ауыстыратын колледжге кететін сияқты. Өткен кейбір адамдарда анда қоныс аудару, не болмаса мектеп ауыстыру түсіп тұрады. Жаңа өзгерістер жылы, оқу жылы және жыл соңы қажет етеді дейді. Яғни мен сізге 11-ден кейін емес, 9-дан кейін де кетіп өзіңізді табуға жыл сәтті деп айтқым келеді. 9-шы сыныптан кейін. Серкүл ханым, сіз қандай кеңес айтасыз? Мен қосымша сұрақтар қойып барып айтқым келіп тұр. Yeah, yeah. Есте сақтау қабілетің жақсы ма? Память жақсы ма сенде? 50-50. 50-50, осы есте сақтау қабілетін дамыту керек, сондай сенде бар сияқты, қазір мен саған қарап отырып айтып отырғам. Егер осы жағын дамытатын болсаң, сен өте ауқымды біраз ақпараттарды есіңе сақтай аласың, және жақсы анализ жасай аласың. Сондай ақпаратты есінде сақтап, анализ жасай алатын адамдар медицина жағына баруға жақсы. Өйткені қазір медицина көптеген ақпараттардың жиынтығы, диагноз қоюға бәріне көмектеседі. Және сенде жанашырлық бар, қолыңда бір қасиет бар ма? Қолыңда, қолдарыңда. Бір сенде сондай өте асыл қолдары бар қыз деп айтуға бола ма? Қол жағынан дамыттың ба бірдеңелерді? Дамытқан ба сенде ата-ана қол жағынан? Иә. Қол өнер ол жағаға. Иә, қол өнер жағын сондай жақтарына да кетсе болады. Енді бір жағына мен оны айтып тұрған, қолында бір ерекше энергиясы, қасиеті болуы мүмкін де. Бұл деген жаңа балалардың массажы, бір балаларға сондай не жасау сияқты жағынан, жалпы қолынан және есте сақтау қабілеті бар, сол жағы бір жақсы. Өйткені жалпы мынау бейнесіне қарап отырып, формасы несіне байланысты екі психотипті мен анық көріп тұрмын. Сондай екі психотип бар екен, бұл есте сақтау қабілеті және қолдары шебер адамдар. Соған байланысты айтқым келеді. Өзің қандай сұрақ қойғың келеді? Қазір момақан үндемей тыныш отырсың ғой. Жаңа TikTok-тан көрдік, сондай күліп, әдемі, белсенді. Қандай сұрақ қояр едің тағы да бізге? Цвет по качеству дейді ғой, соны білсем деп едім.
Жалпы өзіңізге әсел қызыл түс сәтті түс гармония келеді. Көбірек тиктокта қызыл оранжевый түстермен түссеңіз жақсы өзіңізді көрсетесіз дейді. Ал байлық түсі қазір металдың түстері дейді. Метал бізде алмастың киімі, ақ, сұр, алтын, күмістің түстері. Кошелек болса, сумочка болса жақсы. Сізде фантазия күшті және бір ораторлық қабілет па, бір юмор ма, біле алмай отырмын, шешендік па, бір бар со жағын дамыту керек. Яғни сізге көркем сөйлеу, ораторлық қабілетті дамытатын курсқа барсаңыз жақсы болады. Кейін журналистика екеуін енді екеуі ұштасса тіпті жақсы дегенім ғой. Ақыры блогер болып жүрсіз, осыны жалғастырып алып кететін және журналистика ғой, SMM. Мысалы, кейін интервью алсаңыз да болады, журналистиканың болашағы бар. Мүмкін кейін YouTube-та каналыңыз да болады, жүргізетін. Өйткені сіз соны жақын болғандықтан солай жасап. Әселге мен бір сұрақ қойғым келіп тұр, Әсел, енді бізде батыл қыз өте көп жандай, қазір танымал, иә, сондықтан сен сияқты көптеген балалар бар, иә, бала кездерінде осындай денесіне бір ақау түсіріп алған деген сияқты. Соларға көмек болу үшін мен саған бір сұрақ қойғым келіп тұр. Сол сұраққа жауап беріп көрсең, сен мысалы журналист болғың келеді, халықпен жұмыс жасайсың, адамдармен, сол кезде саған бір ерекше қарап қалатын сәттер болса, өзіңді қалай ұстайсың, қалай өзің ұстауға болады адамдар? Сен өзіңнің практикаңмен бөлісе аласың. Иә, өзіңде кеңес айта өтсең болады. Сен бұл бөгеттердің бәрін жеңген қыз болып, кейіпкер болып тұрсың қазір. Өзгелерге кеңес болсын. Иә. Айтады ғой, Алланың берген сынағына төзу керек деп. Қабылдау керек, иә? Өзіңді. Үйде кімге жақынсың сен, ата-анаңнан? Мамаға. Мамаға? Психологта болдың ба сен, психологтың алдында? Мектеп? Жоқ. А сен шетелге шығың келе ма? Шетелде тұрып, саяхаттап, шетелде уақытша барып оқып, арманыңда бар ма? Иә, бар. Жалпы болашақта сен шетелде тұрады деп ойлаймын. Тик-токқа шығып, осылай оқиғаларыңмен бөлісуге кім кеңес берді? Өзіңнің қалауың ба, әлде біреу кеңес берді ма саған? Өзім қалауым, өзім түріп жүрген потом аяғасы неге? Рекомендацияға шықты, сонымен подписчиктер жиналып, бірақ көбінесе жаман пікірлер келетін. Келетін? Я, қазір қалай? Бұл қанша оқырманың бар қазір тиктокта? Неге сен жылап отырсың, жаным? Иә, бұны жылайтын ешнәрсе жоқ. Неге жылап отырсың? Сенің ішіңде бір боль бар, бір қалып қойған бірдеңе бар деп біз ойламадық. Сен әлдеқайда батыл, өзіңді осы қалпында қабылдаған, сондай кейіпкер деп біз сені танып отырмыз. Неге қазір жылап отырсың, айтшы? Иә. Жай, жылағым келіп кетті. Негізі жылап тұруға болады, жылаудың ешқандай айыбы жоқ. Айтқың келмей тұрған бір нәрсе бар сияқты ма, Әсел, әлде мен қателесем ба? Жоқ, бәрі дұрыс. Тамаша, ол енді басқаша энергия жүре бастады. Өте тамаша. Бір жылап алып барғаның айтатын қыз сияқтысың өзі? Енді біз айтып отырып қой, TikTok өзі сондай бір керемет платформа, қарап тұрсаңыз, иә. Бір жерде басқаша көретін нәрсе бірегейлікке айналып, иә? Оны қалай дейді қазір? Жастардың сленгімен айтқанда фишкаға айналатын нәрсе ғой. Мен бұл айтқым келеді, Әсел, сен бәрібір де енді 15 деген әлі бала ғой, тағы бір 3 жылдай уақыт бар, практикаға түсесің, адамдар сынайды, ауыр сөздері бәрібір жанын жаралайды, жандай дүрекі сөздер сондай жазатын. Бұл сөздердің барлығы сенің ішкі жан дүниеңді, рухыңды жігерлендіруге, қайраттандыруға, одан сайын мықты болуға арналған сөздер. Сондықтан бұл сөздерді сен өзіңе тәрбие ретінде қабылда, одан сайын өз ашыл, осы қалпында, со қалпында қабылдадым деген сөзді сөзбен ғана айтып емес, сезініп сондай бол, ашық бол. Мен қазір сәл ойланып қалдым, сені жылатуға біз бұнда қосқан жоқпыз, бірақ дегенмен осы жағынан мотивация ал. Сен әлдеқайда өз жасыңдағы қыздардан үлкен түсінік бар сенде, 15 жастағы қыздардан. Әлдеқайда алдасың, осы нәрселеріңді мотивация қылып ұста, жарай ма? Әсел, мен сілетілерім, және жылап қалған моментіңізді ойланып қалдым да, арғашанда өзіңізге аяушылықпен емес, жанашырлықпен қараңыз. Сол кезде кейін болашақта жұбыңыз да, жұбайыңыз да сізге жанашырлықпен қарайтын адам болады.
сізге ол маңызды. Өзіңізді күту керек, өзіңізге жанашырлық сезіммен қараған кезде ешқашан жыламайсыз. Түсіндіңіз ғой, иә? Жақын досың бар ма? Құрбың, подружка дей ма? Бар. Аха, көп па? Екі үшеу. Жеткілікті. Міне, сол қыздар жеткілікті, екі үш қыз. Ең бастысы, сен өз құрбыларының қасында жалғыз емессің. Әлеуметтік желі қамшылайды, қамшылайды, ақыры мынандай қыз. Сен енді әсел екі үш емес, мені де дос деп санасаң болады. Құралай ханымды да, Серікүл ханымды да кез келген уақытта хабарласып, әңгіме айта беруге болады бізбен. Енді фантазиясы өте мол деп жатыр ғой Құралай ханым. Жаңа TikTok түсіруде де мүмкін идеялар керек болып жатса, мен қуана-қуана саған идея айтуға дайынмын. Сондықтан әсел саған көп рахмет. Таңдар мамандығында сен қателеспейді деген сенімдеміз. Батылдығың мен батырлығың барлығы өз бойыңда бар. TikTok-та шығармашылық табыс тілейміз саған. Сәттілік. Рахмет. Сәттілік. Сау бол, иә? Ал, құрметті көрермен, мен жаңа бір әдемі сөз ойды дайындап отыр едім басында. Енді бірақ, Серікүл ханым әдемілеп алып кеп сіздерге психолог болғаннан кейін жеткізіп беріп отыр. Құрметті көрермен, біз әрқайсымыз өзімізше ерек, біз бірегейміз, сондықтан соны сіздер біліңіздер, бағалай да біліңіздер. Біз қазір шаң ғана жарнамадан кейін 7-дегі 7 минутты бастаймыз. Сондықтан теледидардың алдынан алысқа кетпеңіздер. Бұл 7-ші арнадағы Сантарам бағдарламасы, студияда нумеролог Құралай Бақытқызы және психолог маман Серікүл Сәлей, сондай-ақ мен Алмас Тоғай. Біз 7-дегі 7-ші минутты, 7 минуттың 2-ші бөлімін бастаймыз. Көкейде жүрген сауалыңызды қойыңыз келсе, экранда көрсетілген нөмерлерге хабарлассаңыздар болады. Сандарыңызды сөйлетеміз, психологиялық кеңес беруге де дайынбыз. Қоңырау шалған көрерменіміз де бар екен, хабарласып үлгерген. Алло, сәлеметсіз бе? Сіз Сантарамдасыз. Иә. Сәлеметсіз. Айта беріңіз, біз сізді тыңдап отырмыз. Е, айта беріңіз. Мен сіздерге сұрағым бар еді. Жарайды, тыңдайық. Менің жолдасым қазір күндар 7-8 жыл болды. Бірақ 3 жылдың ішінде байланыс өте нашар болып тұр. Сізді біз дұрыс естіп отырған жоқпыз. Үзіліп-үзіліп. Қайталап қоясыз ба сұрағыңызды? Алло. Наушникпен сөйлесіп отыр ма? Мүлдем үзіліп кетті байланыс. Енді айыпқа бұйырмассыз, біздің желілерге жазыңыз, иә, құрметті көрермен. Келесі көрерменімізбен сөйлессек. Алло. Сәлеметсіз бе? Саламатсыздар ма? Қуаныштымыз сіздерді телевизордан көргеніме бүгінгі. Біз де өте қуаныштымыз. Есіміңіз кім? Қай қаладан хабарласып отырсыз? Мен Орал қаласынан хабарласып отырмын. Есім Құндыз. Бәрекелді, Құндыз. Айта қойыңыз, сұрағыңыз қандай? Сұрағым, мен өзім бойымда қандай қабілетім бар екенін айырып білгім келеді. Туған күніңіз, Құндыз? Туған күні 22.01.1980. Неғып қазіргі жаста осы сұрақ мазалады сізді? Мен негізі өзім айналып жатқан жұмысым бар, бірақ біздің тереңірек білгім келеді, тағы да қандай қабілетімнің қосымша бар екен деген. Айналып жатқан жұмысыңыз көңіліңізден шыға ма, ұнай ма сізге? Ұнайды, ол менің ішкі жан дүниемдегі жақсы көретін жұмысым. Қол өнерімен айналсам, демаламын соны жасағанда. Ең бастысы сол. Оны жасамасам, ол жұмысты. Ең бастысы сол. Жасағым келді. Тұрмыстасыз ба, жолдасыңыз, күйеуіңіз бар ма? Бар. Ал, Құралай ханым. Құндыз, жалпы сандарыңыз бойынша сізге жақсы дәрігер болса, дәрігер болса сол жерде, мысалы, ондай адамға косметолог массаж курсын оқуға болады. Бұл бір. Екінші, сізде ата тегіңізден бір қабілет бар, кулинария бағытында деді. Жалпы өзіңіздің қолыңыздан аспаздық қалай келеді ма жақсы? Мен тамақты да пісіре аламын. Аспаздық барлығы жан жақтымын деп ойлаймын. Бизнес жақсы жүреді екен. Именно мысалы тәп-тәтті біз Астанада, иә, мысалға стренд. Кулинария бағытын. Кондитерлік не бойынша ғой, иә? Кондитерлік. Тәттілер істейді. Ресторан емес, иә, кулинария, кондитерлік. Енді қысқаша осы, иә. Қазір үйде отырған әрбір мен қарындасым мен жеңгелерінің барлығын қолөнершілер деп айтуға болады ғой, ендеше тамақты жақсы дейді. Барлығы көңілді. Бәрі аспаз деп па? Және де психология. Өйткені сіздің өмірлік миссияңыз адамның жанын, тәнін емдеу екен. Жақсы. Мамандарымыз осылай дейді. Пайдаға жарар сізге. Ендеше келесі көрімізбен сөйлессек. Алло, сіз сандарамдасыз. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Мен сұрағым бар еді. Айта қойыңыз.
Мен атым Назгүл. Туған жылым 16-шы, тамыз 1983 жылмын. Жасым қазір 38-де, менің үш ұлым бар. Мен өзім қызы болғым келеді. Сон 39-40 жас маған жай болмай ма? Сон тағы да қыз көтергім келеді, сон білейін деп ем. Жақсы, жылыңыз қарап көрейік. Сонда бір бала көтеруге қолайлы деген жылдар болады ғой, иә сонда? Иә, сол қызы болғым келеді. Әзірше 38 жаста көрмедім, 39 мен 40 арасында болып қалар дейді, ең сәтті жылдың бірі. 39-дың жартысынан 40-қа өтеді ғой, яғни қыс айлары. Көрмедім деген жоқ деген сөз ба? Мысалы 38 жаста, иә, жоқ. Қолайсыз деген сөз ғой. Басқа нәрсеге зейін аудару керек. Жақсы, мамандарымыз осылай дейді, құрметті көрермен. Тағы да бір, иә, сөйлесе аламыз ба, үлгереміз бе? Алло, сіз эфирдесіз. Сәлеметсіз бе? Алло. Иә, біз сәлеметсіз бе? Біз сізді естіп отырмыз, айта беріңіз. Мен сұрағым бар еді сіздерге. Қоя қойыңыз. Алло, саламатсыз. Сәлеметсіз бе, айта беріңіз. Сіз теледидардың дауысын өшіріп тастасаңыз мүлдем жақсы. Телефонмен ғана сөйлесіңіз. Ұлым жайында сіздерге осындай WhatsApp жазған едім алдында. Жақсы. Ұлым 10 класс бітіріп жатыр. Енді бізде алда жаңа ОГТ деген қай мамандық таңдау, қалай жаңа. Иә. Сіздің балаңыздың сандарын айта қойыңыз. 19-01-2006. Не балаңыз, және де айта кетіңіз, балаңыз қандай мамандықты таңдайды, сіздер қайсын ұсынып отырсыздар? Есептеймін деген. Балам негізі кішкентайынан математика, физиканы сол пәнді қуалап келеді да, сол пәнді жүріп жақсы біледі. Технологиялық мамандықтар, иә. Құралай ханым, тезірек жауап берейік. Иә, жалпы балаңызға авиация саласы, туризм саласы, темір жол және де IT. IT және өзінің нақты ғылымға жақын болса, ең дұрыс таңдау болады ма деп ойлаймын бұл балаға. Жақсы, осылай дейді мамандар, құрметті көрермен, тағы да естеріңізге сала кетейік, талап бізден, қолдау Тәңірден. Енді ертеңгі күн туралы құрметті Құралай ханым дәстүрді бұзбай айта өтсеңіз көрермендерімізге. Жақсы, ертең бізде 27 мамыр, жаңа күн, жаңа мүмкіндік. Ертеңгі күні сізге ақ және де сұр түс гармония күш-қуат береді. Әлеуметтік жұмыстарға жақын болыңыз, ертең волонтерлік жұмыстардан қашпаңыз, қайырымды, мейірімділік өзімізден басталады. Отбасылық кештерге не болмаса ұйымдастырып, туысқандармен бас қосуға болады және де уақытыңызды соған арнаңыз. Ертеңгі күн нақтылықты қажет етеді. Одан бөлек өзіңізге сұрақ қойып, фокусыңызды өзіңізге қойсаңыз, сұрағыңызға жауап келіп, блокпен жұмыс жасайтын күн. Сізге сәттілік тіледік. Әрқашанда біздің эфирмен пайдалы ақпарат алуда болыңыздар. Бәрекелді. Құрметті көрермен, бүгінгі бағдарламаны толық көріп үлгермесеңіз, естеріңізді сала кетейік, YouTube арнамыздан таба аласыз, TV7 шоу кезіп, немесе Сандарам деп терсеңіз жеткілікті. Біз енді Сандарамды әдеттегідей сандарды сөйлеттік, психология тұрғысынан да біраз дүние айтылды. Ештеңеде кездейсоқтық емес, сіз керек жерде, керек уақытта дүниеге келдіңіз, кез келген проблема жайдан жай емес. Бізде айтылатын кеңестердің барлығын бастысы дұрыс түйін шығарып, жақсылыққа ғана қарай пайдаланғаныңыз абзал. Сандарам жолдың бағдаршамын біздің арнадан дүйсенбі жұма күндері 13:00-де табасыз. Ендеше біз сіздермен бүгін қоштасамыз, ертеңге дейін ғана 7-де жолыққанша. Сау болыңыздар. We'll be right back.